KCTV ойын-сауық жүйесінің барлық мүмкіндіктері туралы білесіз бе? KCTV енді бұрынғыдан да заманауи, ыңғайлы және функционалды болды. Контент үнемі жаңартылып отырады. Ай сайын жаңарған басты экран. Жаңа фильмдер, музыка мен шоулар 2 ай сайын жаңарып тұрады. Енді сіз 9 интерфейс тілінің бірін таңдай аласыз. Соның ішінде мандарин, корей, жапон, түрік және тағы басқалары бар. Ойын сауық, менің сапарым және бала әлемі, үш қойынды, үш бірегей әлем. Контент қайталанбайды. Сізге қажеттінің бәрі бір ғана свайп арқылы қолжетімді. Белгілі бір нәрсені іздеп отырсыз ба? Жаңа фильтрімізбен қызықты контентті табу бұрынғыдан да жеңіл. Жанр, тіл немесе субтитр бойынша сүзгіден өткізіп, қажеттісін табыңыз. Шолуды толық бақылауда ұстаңыз. Өз стиліңізге сай макетті таңдай аласыз. Шағын немесе үлкен постерлер, тізім немесе карусель. Ұзақ рейс кезінде фильмдерді таңдаулылар тізіміне қосып, дайын болғанда көріңіз. Фильм көру бұрын соңды мұндай ыңғайлы болмаған. Субтитрлерді немесе аудио тілін көру кезінде ақ өзгертіңіз. Дәл қажет сәтке өтіп, сүйікті көрінісіңізді жіберіп алмаңыз. Фильм жүріп жатқанда басқа нәрсені көргіңіз келе ме? Picture in Picture функциясымен бірде бір сәтті жібермей, бейнені экран бұрышына кішірейтіп қойып, картаны қарап, ойын ойнап немесе басқа контентті көре аласыз. Қайта оралу керек болса, бір ғана түрту жеткілікті. Саяхатыңызды толық бақылауда ұстаңыз. Барлығы саусақ ұшыңызда. Экраннан сапарыңыздың әр бөлшегін басқарыңыз. Көмек керек пе? Борт серікті кез келген уақытта шақырыңыз. Оқығыңыз келе ме? Жеке шамыңызды қосыңыз. Демалғыңыз келе ме? Мазаламаңыз режимін орнатыңыз. Сонда экипаж сізді оятпайды. Ас ішкіңіз келе ме? Тамаққа оятыңыз пәрменін таңдаңыз. Біз сізді міндетті түрде оятамыз. Сапарыңыздың әр сәтінен KCTV-мен бірге ләззат алыңыз.